кітабының тұсауы көтеріледі. Ол кітаптар бізде жүрді тұр. Негізінен Қазақстанның кітапханаларына таратылады. Зиялыларға жеткізіледі, Құда қаласа. Сондықтан да бүгін тұсауын кесу алғаш міне бояу кепшпеген дейді ғой. Қазір ғана өндірістен шығып бізге жеткізіліп отыр. Сондықтан осында отырған азаматтарды содан кейін мына жерде бөкен мен сейіт ағамызды төрге шақырғым келеді. Екі академикіміз, ұлттық ғылым академиясының академигі, себебі бұл кісілер тікелей қатысы бар осы шараға. Секең өзі орталық комитетте жұмыс жасаған, осы рәміздердің комиссиясында жұмыс жасаған. Елбасының бастауымен бізді басқарма біздің кептірісі төрдіңізді. Ертаңғамыздың қалып ертерген оныға таналғанды өз арасында болсын өткенді ол өзі. Бүгін рәміздерді аптайдың комиссар жұмысы тоғымызда болды. Сонтан бүрінді бір тоқ қатысымдарды өзі. Адам бұла бір ертаңғамыз үшінде қазақ мәңгі болсын, қазақ мәңгі болсын кітабы. Сол ертең ертең бірі өзінің бірі ұзақ ғұмыр болсын. Мұнан мүйізді көріп дейді. Ана
түзді дейміз, оны тұрақ дегеніміз бар. Түзілдей беріп дейін ғой, мүстір тұрақтан толған, талас туып жатыр. Бізде атымыз толған үшінде өзіміз әйдіп атымыз. Ең бақытты идея бұна болды. Қазақи шаңырақ, қазақи болу болып. Соларды бұрынғы өзімізді ұлдандыға сәйкестерін әкелі өліп болды. Сол да ол талдамаған ішінде нұсқасы, сотаның нұсқасы, сол тағы бір есепті тәрбиесі керек. Сол қарап отырмыз, әрқайсымыз пікір айтамыз дейді, шаңырақ дейсім керек, бір жақын. Содан кейін шаңырақтың шапақ, күнің шапағы шығып тұрған дейсім керек. Ана екі бірақ үйіздейді, неге үйіздейді, сол бәрін алып тұрып дейді, тұра келді. Сол жауап кеңесін алып тұрып, бұны бұғаға сізді сол комиссия кешесіне келді. Сотаның нұсқаласы, нұсқаларының бір элементтерінен, дәндірмек нұсқаласының бір негізінен алып, екеуін сақтырғып дейді. Бұны сонда бұны жауап кеңесін қабылдады. Ал енді бүгін жасап отырған сататтырған шығары, бұдан өзі кірдім, дәндірмектің өзі жеке. Асықты дейесі қол. Бөлді дейді, сота анамыз ауырта асық қоймасы деп өлді. Мені бір бөлді дейді. Жаңа бүгізге байласты. Ол күні түркі замандағы алтын адамдық жүресіне алтын адамдық жүресіне алтын кейдің ештері сөйтті бар. Ойында бар. Сол үште жағы Мүйіз текенімі, тау текені мүйіз бар. Соны Николайға құрылған әйелдіп, біз мүйізді қалдырған. Оны туар кеңіз қалдырдар дұрысты. Бір жақсыны өрекін егіліп кеп, тақылап, маңыз жұлдызды. Жұлдызды біз басында 8 жұлдызды бақылғылды қылдық Аллахында. Ана Айшелі бейдің кесесінде 8 жұлдызды ол, сон алдық, өзімізді қойды. Сөйтіп, бұрын өзім айтты, әйділіктер, ол 8 жұлдыз кісі ойынлар, ол бұрынғыланы бірдегі қалсында 5 жұлдыз қалдырды жұлдыз, бұрын өзім. Ол жарайды, ол 5 жұлдыз бес қалдырды, ол жағдайды біледі өзі. Мені сөйтіп, көкір кеттен бар, бізден бұл ол кезде герб дейміз ғой да бүкіл әлемде қабылданған келіп қой ал туған кезде солай болды бізге ең қиын тигені ешқай оңай тиген жоқ екі күнде біз жауапсыз түсеміз туға байланысты әнұранға байланысты гимнге байланысты гимнге келгенде үлкен оған да бір екі жүздей ән келіп түсті бәрі тыңдаймыз бірінші күннен бірден нұрғисаға айтты Расында ғана келдіңіз, бірінші күн Нұрғисаға айтты, әйгіліктер. Осы байқайсыздың осы кезінде мен де қатысып отырдым, бірақ біз Мұқаннан артық болмаймыз да олар түрлерді. Сол Мұқаны қалдырайық деп отырсыз, тегіп айтты. Есі келдіңдер. Сосын біз айттыңыз, сағатып көріп, екеқайда қамыз үзілмеді бірінші күн. Содан кейін біз сағатта тұрғына бекі жүрді атымда батылмыз. Ерде қойыс бар, жаңа музыкант. Кім бар, ұмытпасын. Содан жаңа екі жүрінде кеғайда көрінді. Шанда біз мұқат жүректі алып шықпайды келді. Сонда Нұрғыстан айтты. Оның бұл мұқаның музыкасы күшілігі. Бұл 44 жүрді алдыған. Соғыстың келді. Және біз зейіп баратқанбыз, рух пайда болды, рух пен жазамызды дейді. Ал біз қар ондай рух пен жазамы өтімді дейді, тұрғыса. Сондықтан біз Мұқаны қалдырған қалайды. Сонда сөйледі қазалық төрі Мұқаны қазалдық естерінде болса, Мұқаның сол кеміне жаңа сөзді атадық. Бірақ жаңа сөзіміз, оған сол ұтынды болмады. Содан болды қайта қарап, басқа сізді енді келдік кейін мінекей астанға мұнда көрсетіп келген гимнің музыкасын өрттік баяғы түмекерінің мен кімнің сән шығады.
Шамшының өзінің сөзі бар ғой, мен айтайын ол сөзі. Қазақстан менің әрі қазақстан болып жерге келмейді болды, ол мен машықты жазған болды, миллиард бөлім кезде деп. Ол Шамшының өзі ғой. Мен осы бәрі іріктіп іріктіп келіп, сонда тоқтаған мәселемді сол бұрында, мен деген айтып отырмын. Рәміздерді ол ой болған жоқ. Тұз арасы болып, талас болып көптігі. Біреулер әртүрі абайды ақты деп ақты қойып деп, біреулер абай мұсылман туып ақты қойып деп көп. Ақырында келіп қойып, біз көк аспан, ашық аспан деп соны қойып деп, жетіп отық. Алда шағар атты қойып ед, оған дауысыпты. Мені бәрі шағарттыға біресе деді. Сөйтіп оны өзгеріп тұрып қойып отырғанбыз, қырғызда бізден бір шағарт алып қойды. Қызылтүске өзі барғанбыз жоқ, қызылтүске қаштық. Ол қызылтүске қырғыздар ол сен кірді қалдырайық, соған күнді қалдырайық. Күнді шапағатты. Рахмет сізге. Тілек қатысып, арбасып, бізге тұптың ұстамына келіп, арбасып, ойын айтып, шыққан бізге. Алдарды мүкет тілейдім, дәке, мұна сандаттағы шығардан дүниен құтты болсын. Құмыры ұзақ болсын, қалқымызды бірге жатып. Өзінде сені жаңаша ойын, жаңаша кетесі, өмірінде жаңаша болсын. Рахмет. Сөз аттар жөнде қазір енді ренжімесіз де аттар аты қолдануға жеткенмен жетпегенмен жәке жеткіземін деген жоспар бар, кітапханаларға барады. Бұл кітаптың ерекшелігі үш тілде шығып отыр. Қазақ, ағылшын, орыс тілдерінде орыс тіліне аударған қазақтың нөмір бірінші бүгінгі аудармашысы қазақ тілінен орыс тіліне аударатын Ғұсман Төлеуұлы бауырларымыз. Құсафен. Ерекше ағылшын тіліне аударған Жанна Әлібейқызы Бейсенбаева бар ма? Жанна Әлібейқызы? Жанна Әлібейқызы. Рахмет сізге. Келесі сөз Ұлттық ғылым академиясының академигі көмегі Болат Ешмұхамбетұлына мемлекет тарихы және реалистік құндылықтар деп аталады. Евразия ұлттық университетінде талай шаралар өтті. Бірақ та бүгінгі шара бұл тарихи шараның бірі. Өйткені бірінші рет тарихымызда мемлекеттік дәрежеде қазақтың рәмізін дәріптеп отырмыз. Болғаны 25 жыл. Қазақ ұлы даланың елі. Қазақтың бейнесі дала өркениетінің құндылықтарымен қалыптасқан. Осы рәміздің бейнесінде дала өркениеті паш етіп отыр. Көшпелі қоғамның ерекшеліктері айқын таңбасын белгілеп отыр. Бұған жету үшін тұлға болу керек. Жәңкең жәңкеңдей азамат болу керек. Елін жерін сүйетін. Мен қазақпын деп отырып тұратын. Дала өркениетінің рухы биік деп жүретін мақтан. Тарихымызды мыңжылдықта тарихымызды айқын жақсы білетін.
қолданып жүретін. Әдет ғұрпымызды алақанға ұстап, көкке жеткізетін Жәңке. Қайсыбір символдарды алмай, көк аспан, ол тәңір, тәңірдің дүниесі. Жер мен көкті тұтас тірі организм ретінде қарастырған. Табиғат пен жарасымды жағдайда жасаған. Шаңырақ, киіз үй, қола дәуірден артефактардан мінекей белгілі. Қанатты тұлпар біздің мемлекетіміздің сақ бірінші мемлекетімізде сонда бірінші рәміз ретінде мұны Зейнолла Самашев отыр осында. Көп деген жағдайды білетін, өзі қолмен ұстап осының бәрінде тауып отырған. Жәңкең Ташкентте өскен, берекелі жерде өскен. Қазақстанға келтірген Сайлау Батыршаұлы отыр міне. Осында. Бұл рәміз. Қазақты алға жетелеп жүретін. Үйткені тек қана азаптыққа жол көрсететін. Үйткені біздің ұлы даланың рәмізі еркіндік. Сондықтан шүкіршілік. Тәуелсіздікке жетіп отырмыз. Қазіргі мінекей бүгінгі тамаша ерекше жиында бастарымыз қосылып отыр. Осы рәміз қазақтың руханияты мәңгілік болсын. Рахмет. Келесі құттықтау ретті кетіп отыр. Құттықтауға жариялаудың дүниежүзілік қазақтар қауымдастығының Астана филиалы жетекшісі Қарлығаш Бекпачапов. Армысыздар, қымбатты зиялы қауым, қымбатты қонақтар, қымбатты Жандарбек аға, құрметті. Сізді әлем қазақтарының атынан, дүние жыл қазақтарының атынан құттықтауымды жиырмаған беріп отыр. Сіз де оралмансыз. Осы еліміз тәуелсіздік алғалы бері 1 миллионнан асып қазақ келсе, сол қазақтың ішіндегі ең сапалысын бүгін көріп отырсыздар. Қазақ еліне, қазақ халқына осындай кереметті елтаңба сыйлаған өте әсем, өте сұлу, өте бір қазақтың бүкіл тиесін, бүкіл қасиетін осы елтаңбаға жинап төрімізге іліп қазақ халқына сыйлаған ағамыз 100 жасасын, 1000 жасасын, қазақтың төрінде осы елтаңбамыз бен көк туымыз мәңгі жер білесін, тәуелсіздігіміз мәңгі болсын, ағамыздың жасы ұзақ болсын, сіздерге де баршаңызға бақыт тілеймін, еліміз аман болсын. Сол бүгінгі күні бүкіл оралман қауымдардың атынан мынау Жасан Зекейұлы сізге ат шапан сый сияпатын беріп жіберді, соны табыстауға рұқсат етіңіз. Жандарбек Мәлібекұлымен әріптес, екінші жағынан сол елде туысқан Өзбекстан мемлекетінде аты бар, заты бар үлкен биік сәулетшілер. Құрметті әзіз мехмандар Қасым Тойыр Қожиевич, Садықжан Нематжан, Исмаилович деген кісілер. Сондықтан бірінші кезекте Қасым Тойыр Қожиевичке бергім келеді. Начальник отдела УЗНИИ градостроительства деп аталады. Құрметті тақырыбы тәуелсіз Өзбекстан және Өзбекстан мемлекеттік елтаңбасының жөнінде деп аталады.
Assalomu alaykum, hurmatli qardoshlar. Men Toshkentdan, O'zbekiston, Turkiyadagi organizator nazariga eshitib o'tiramiz. Janobiyga Toshkentga borib 58-59-yilda o'qishga kirib, 1965-yilda bitirgan bo'lsalar, 6 yil o'qib, men 1965-yilda bitirdim. Shular bitirdi, biz o'qishni bitirdik. Kirdik. Canlarda ekemden birinci günden soğuş devamında kemirler Uygulistan'da birinci sanlı en katta 1928'inci taşkil etirgen Usplan Proyekt degen institut var. Yani Huda Xalasa 18. yılda 90 yıllı gibi oledi. O şende mamuliyle ki Canlarda ekem baş kardeş arsiyette hankasından bölgeleşip başlar abar et. Zikotta to'yimizga Alloh xolosa. Shunda bir orzumdan kelgan ekanmanki, Jonlarbek akalar o'qishni bitirib, diplom tashkilotganda xolos qilganmiz. 5 yildan keyin biz bitirib, shu Jonlarbek ishlayotgan o'z proyekt degan institutga ishladik. Qancha hozirgi kunda 40 yildan o'sha bitirib, bosh planlar reja bo'lim boshlig'i bo'lsam, shu Jonlarbek akamdan o'rganib, shu kishiga talqin qilib, shu kishini bosgan izlardan o'tib keldim. Shuning ichida mana shu bugungi shunday bir katta marosimda qozoq yurtida, qardoshlar yurtida shu gazetni tuzgan avtor sifatida keyin o'zlarini tavallud topgan 75 yillik to'ylariga mani taklif qilganlardan bag'oyat xursandman. Bizlar ulkan ishlar qildik. Yoshlarni Jonlarbekka o'xshab tarbiyalab, o'zimizga ko'proq shogirdlar kerak. Jonlarbek, bizga kuni 90 kun yuzdan oshmaydi, yana chaqiring bizni. Rahmat sizga. Rahmat. Шақырып отыр. Жәкен Өзбекстанның бір 30 қаласына келіп қонақ болып кетіңіз деп шақырып отыр. Рахмет. Сонда Ходжиевич, көптен көп рахмет. Келесі азамат өте Өзбекстанға белгілі азамат, тарихи Самарқанд қаласының бас сәулетшісі болған кеше ғана біздің өте қадірлі Каримов Абдуғани мырзаның сүйегі жерленген жер Самарқанд тарихи жер. Сол қалада Самгаси дейтін үлкен архитектура құрылыс университеті бар, соның проректоры профессор Садықов Нимоджон Исмаилович. Қазақстан жер Средней Азия исторический опыт деп отыр. Ассаламу алейкум. Дорогие друзья, еще далекий 16 веке Бахадур Жалантуш из Кызылорды на Регистане построил Медресе Шердо. Его племянник Айтидиби учился в Медресе Улугай. Сейчас Айтидиби от Самарканда 160 километров есть такое место в Нурата. Там он захоронен. Я к чему это все рассказываю? У узбекского и казахского народа, или может так сказать, и по-другому казахского узбекского народа, история одна. Это подтвердилось творчеством нашего друга Жанабека Манбекова. Мы учились вместе в Ташкенте. Я стал главным архитектором всю застройку Самарканда и вел Жанабек Манбеков. У него десятка объектов, которые построены в Самарканде. Как Бахадур Жалантуш. Также он участвовал во всех конкурсах по Намангану, по Фергане, по Андижану. Везде побеждал, занимал первое место. Вот этим своим трудом он огромно внес уважение к казахскому народу. Как часть великого казахского народа, он там показывал себе пример добросовестного, честного отношения к делу. И вот сегодня создание государственного герба, исторический опыт и культурное наследие.
Добрый день. Извините, я буду говорить по-русски. А Назарбек потом переведет. Я представляю Академию архитектуры и строительных наук России и Центральный научно-исследовательский институт градостроительства. И от имени этих российских организаций я приветствую создателя герба Казахстана Назарбека Малибекова. С другой стороны, это мой друг. Встретил я его в далеком 1959 году на стройке массива Чыланзар в Ташкенте. И вместе мы с ним штукатурили. Мы работали в штукатурной бригаде греческой Греко-Сумелидиса. И если вот молодежь не знает, я могу пояснить, что мы работали, то есть учились в те годы, когда Хрущев принял постановление о том, что все студенты должны с первого курса проходить производственную практику. И когда мы пришли учиться уже после сдачи экзамена в институт 1 сентября, нас погрузили на автобус и отвезли на стройку. И сказали: мальчики, архитекторы будущие, пойдут в штукатуры, а девочки пойдут в маляры. Вот так мы проработали 2 года. Но вечером мы учились, и считался это дневной вуз. Приезжали со стройки, не успели там помыться, руки были в известке. Вот, и нас уже как-то преподаватели отличали. У кого руки в известке, тот по-настоящему трудится. А кто там по поличным, значит, девочки иногда там не ходили на работу. Они им меньше отметки ставили. Жандарбек, встретил его мальчик, он моложе меня на 5 лет. Мальчик очень скромный, очень тихий, очень старательный. Все, что ему получалось, он старался сделать от и до. Ну, и вот те студенческие годы, как обычно там студенты там гуляют, ходят куда-то там кино, еще он сидел в общежитии и все время, значит, что-то чертил, рисовал, значит, читал. Все время он себя, так сказать, образовывал. Мальчик, у которого не было ни отца, ни матери, он в одиночку вырос. И когда мы работали на стройке, был такой случай, что он упал в обморок. Упал в обморок, потому что он был голодный. И его бригадир наш, грек, отвел в чехану, накормил. Это были, первые дни, когда мы работали, он еще стипендию не успели получить, еще первую зарплату не успели получить. Вот. Потом мы уже с ним настолько освоили это дело, что потом получили по 5-му разряду штукатурок. И вот это его первая специальность. И я от души поздравляю своего друга штукатура Малибекова Назарбека. Спасибо, Арнольд Васильевич. Келесі сөз Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университеті кафедрасының саясаттану кафедрасы меңгерушісі, саяси ғылымдар докторы Қалиев Нәубет Қалиұлы Ертаңба және рухани жаңғыру деп аталады сіздің. Саяси ұлттық қауымдастық ретінде өзінің кемелдігіне, сәйкестігіне ұмтылған мемлекет өзінің идеяларын белгілі бір символдармен белгілейді. Сол символдар синтезі ретінде түзіледі. Яғни әр бірдектікке ұмтылған елде ең алдымен ту, емін жер болады. Және де ол символдар сол елдің тарихи дәстүрін, тарихын,
дәстүрлерін, ерліктерін өз бойында жинақтайды. Міне дәл осы жылдан Қазақстанда өтті. Қазақстанда рухани жаңғырудың идеяның негізгі ілгері бағдарламалық ұстанымдары еліміздің конституциясында туда елінде елтаңбада жазылды. Оның бет бейнесі, оның мына көркемдік құндылығы жаңағы ұлттың, халықтың өзінің жаңағы мәдениетін көрсететін мағынасы ол үлкен дүние. Оны жеткілікті қылып, жетілдіріп, қазіргі заманауи технологиямен, заманауи жаһандану заманында соны қазақи түрде қазақтың мәдениетіне сәйкестендіріп келтіру ол өте үлкен, өте жаңағы сүйелі халықаралық тілде айтқанда фундаментальный еңбектердің бірі болып табылады. Ол қазіргі қазақ мәдениетінде алғашқы басталып, енді ғана жасала бастаған дүниелер. Осы салада Жәкеңнің атқарып жатқан еңбегі ұшаңғайыр. Мысалы бүгінгі студент ертеңгі күні осы халықтың қаласын, әртүрлі тұрғын үйін, салтанатты сарайын, солардың барлығының бет бейнесі, көркемдік әсері қандай болатындығын қалыптастыратын жастар. Сол жастар енді бүгінгі күні көптеген архитектура саласында, сәулет саласында дамудың соның жаңағы мына бет бейнесін художественный образ деп орыс тілінде айтып жүрген жаңағы тілі семантикасын қалыптастыру. Ол енді үлкен жұмыс бүгінгі күні басталып жатқан. Оның өзінің барлығы мынау қазақтың көне мәдениетіне мынау сақ заманынан келе жатқан. Мысалы мынау алтын адамдардың мына ертіптің елтаңбаның да тұрған бірақтың сонымен қатар ары қарай жаңа жалғастыратын скифский золото деп сақтардың алтындары, алтын адамдары солардың жаңағы мынау көркем графикалық мәдениеті, көркем графикалық тілін архитектураға пайдалану. Енді бұл салада көптеген жұмыстар жасалып жатыр. Соның бір үлкен басшыларының бірі, сол жұмысты басқарып жатқан адамдардың бірі біздің Жәкең. Жәке, осы еңбегіңізге, осы саладағы атқарып жатқан рухыңызға үлкен рахмет. Біз барлығымыз бас иеміз сіздің осы еңбегіңізге. Енді біздің халқымызға тілейтініміз осы көне дәстүрді жалғастырып, жаңағы болашақта болатын сәулет өнері, болашақта болатын қазақтың архитектурасы өз тілінде сөйлейтіндей, өз мәдениетін дүние жүзіне паш ете білетіндей, өзінің көркемдік құндылықтары бар сәулет өнерін дамытуға атсалысуға барлығымыз жұмылып, түсініп, халық болып осыған жаңағы талап ұсыныс беруге жаңағы қазақтың мәдениетінің дамуының үлкен бір сатысында тұрғанымызға қуаныштымын. Барлықтарыңызға шығармашылық еңбек, денсаулық, ғылымда жетістікке жете беріңіздер. Жәке, мына Евразия университетінің білім саласының деңгейін, творчество саласының деңгейін көтере беруіңізге шын жүректен тілектеспін. Рахмет. Келесі сөзді Астанадағы Қазақ ұлттық өнер университетінің профессоры, өзіміздің белгілі әріптесіміз Ижанов Байқоңыр мырзаға береміз. Құрметті конференцияға қатысушылар, мен қысқаша ғана бір елдің баға байланысты жазған дүниемді оқып берейін дедім. Ақын болмасам да өзі шын жүрегіммен пайымдаған дүниемді айтқым келеді. Бұл Жәкеңе және елдің баға арналады. Т
Талай ғасыр тәуелсіздік таңын күткен, талай ұрпақ бостандықтың тағын күткен, төзе білген қазағым, қаранарым, тағдырына лайықты бағын күткен. Ту көтердік жариялап жер бетіне, таңба тақтық жарасқан келбетіне, шырқадық әнұранды шабыттанып, рух беріп жетістікке, кемгетімге. Ел болдық, есен болдық, ерен болдық, бел қатайып, бекініп, берен болдық. Айналаға зер салдық салауат пен, ақыл ойлы, ар ожданды терең болдық. Елімнің бар құндылығын сағынған, көне жұрттың намысына жанылған, алты алаштың алдына шығып, Жандарбектің таланты да танылған. Қазағымның таразылы тарихынан алынған, керегесі керіліп, шаңырағы салынған, ел таңбаның баянды бағын ашып, тұтас сонда саф алтынға малынған. Жұлдыздай жарқырады маңдайында, ақ ордада мекемелер шалғайында, жүректің қалауында көз тоярлық өз таңбамды, өз киімді таңдайында. Қанша ғасыр топшысынан жаншылған, шуақ шашты тәуелсіздік жарқын таң, бабалардың жауға салған найзасы уық болып шаңыраққа шаншылған, қос бұрағы желбіреп көкке ұмтылған, бұғаудан шығып тұлпарлары құлпырған, күндей көсем отаныңның таңбасынан, мәңгі елге мәңгіліктің нұры тұнған. Келесі сөзді қазір мына жерде біздің студенттеріміздің сұрауы бойынша, өтініші бойынша осы кітаптың аудармасын жасаған, орыс тілінің аудармасын жасаған белгілі қоғам қайраткері, тіл қайраткері Осман Төлеуұлы ағамызға береміз. Жанна ханым, дайындалыңыз. Ардақты райындар, құрметті жәке, құрметті президиум. Шында да бір тарихи оқиғаның куәсі болып отырмыз бәріміз. Біраз заман дұры күні ақтасы қайсымыз болмасын, әсіресе жастар жағы. Сонау бір жылдары осы еліміздің елдігін білдірген, әлемге паш еткен қоғамдық саяси жалпы қайтырудың алса да керемет маңызы бар осы рәміздің дүниеге келуіне сол рәмізді жасаған аяулы ағамызбен кездесуге сонда болудың сәті түсіп еді деп осы жастар жағы айтып жүреріне мен еш күмәнім жоқ, әрине солай болады. Осы күнге дейін қазақшадан орысшаға 28 кітап аударыппын, орысшадан қазақшаға 16 кітап аударыппын. Сол осы мынау республика деңгейіндегі азаматтар біраз сол шаруаны білетін болса керек, осы жәкең осындай керемет еңбек жазып жатыр, соны орысшалауға қалай қарайсың деген уақытта шынымды айтсам толқи-толқи, қорқа-қорқа жарай деп келісімді бердім. Ал бірақ енді алып қарасам, құдай ау, архитектор да тіпті әдебиеттен сәл пәл алшақтау менің ұғым бойынша адам осындай ғажап дүние жазалады екен деп керемет таң қалдым. Қанша терең пайымдау, қандай талдаулар, қандай мәселенің бәрін анау сәп он заманнан бері мына шиырлатып алып келіп осы күнге дейін мынау біздің бүкіл болмысымызды осындай осы аядай ғана бір дөңгелек деп айтайыншы, орысша айтқанда грубо айтқанда кешіріңіздер, соның бәріне бүкіл қазақтың қазақтығын, соның тарихын, соның бар болмысын, тіпті ең бастысы болашаққа деген бүкіл үміт арманын осы геральдиканың тілімен қалай сыйдырған деп таң тамаша қалдым. Шынында да жәке 17 миллион қазақ сізге бас етін тұлғасыз. Шын мәнінде солай. Солай болып қалай бермек. Елбасымыз жария еткен мәңгілік ел әрине біздің мұратымыз, соған ұмтыламыз, солай болуға тиіс деп Алладан да сұраймыз, солай болады деп ойлаймыз.
солай болу үшін бар қазақ әрине еңбек етеді. Яғни мәңгілік ел болып қала берген уақытта осы ел таңбамыз әрине қала береді. Яғни логикалық тұрғыдан келген уақытта біздің Жәкеңнің есімі де сол мәңгілік елмен қатар жасай береді ғой деп мен шын сеніммен айта аламын. Былай солай болғанын. Қош сау болыңыздар. Құттықтаймын.